Осы оралман дегендер пәле болды өзі бар ғой бір бірімен балаларын мектепке оқытпау керек олардың балаларын бар ғой мына оралмандарды әсіресе мына қытайдан келген сөз шықпайды ғой қаңырып келген қап-қара тұр ғой мигранттардың балаларын оқытуға болмайды қазақстанда олар ертең келгенде шеттен айдап бір табынды қандасым ойлап жатыр кім халіңді сиырдың бүйрегіндей бөлшектенгіш білемін қоғамдағы бір қауымды әу баста оралман деп атау беріп бастады бөлінуге бір сарынды моңғолиядан келген қазақ моңғол дедің мойындамай бойдаққан бір қаныңды қытайдан келген қазақ қытай дедің таратып ішпен деген жұрт аңызды Өзбекстаннан келген қазақ өзбек дедің қулығымен қият деп қалтамызды орыс пенен қытайдың кесапатын ойлауға келтірмей тұр мұршамызды керісінше орыстарды бауыр көріп босаттық ұлттық рухпен тіл тағымды орыс қытай жерді бөліп алмағанда қандастар болушы ма еді мұнша мұңлы үйсін бұл найман ханның мекені деп оспан зуха батырлар мың шабылды ташкенде төле би мен әйтеке би солармен шешен болдық тіл қарымды алпауыт елде жермен қалып қойған қандастарым өзіңді шын сағынды тәуелсіз ел болғаныңда соқыр жылап керегеңді кеңейтуге жұрт ағылды өйтпесе өзге ұлттар басым болып ұстап тұра алар мен бұл саныңды мойнымызға оралмандар масыл деген қазағым елемеші бір шалыңды етіп жатыр олар білмейтін қиындықтан бұлтаруды талай аштық қырғыннан өткен елім қандасты білем күндей жылтарыңды қандастарда өзіңнің бір балаң ғой жарып шыққан сенің алтын құрсағыңды бөлініп жүре берсек дәл осылай дұшпандар пайдаланар құлша бізді ертеңнің қамын бүгін ойлаған соң жөн көрдім елім саған мұң шағуды өздерің бөлінгенің ештең емес бөлмеңдер ертең үшін ұрпағыңды